жарқын мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күні. Мереке қарсаңында апа-әжелер мен аналарды құттықтау мақсатында мектеп оқушылары бірлесе отырып концерттік бағдарлама ұйымдастырды. 7 сынып оқушыларынан бастап жоғарғы сынып оқушыларына дейін атсалысқан шара қонақтардың көңілінен шықты. Мама! Концерт өте жақсы болды, керемет демалдық. Өзім балалық шағым есіме түсті, анам есіме түсіп бір жылап алды, анам алыста тұрады, жылына бір көрем анамды. Сол кісі есіме түсіп, көзіме жас келіп, кішкене толқып алдым, жақсы демалдық, рахмет. Кешке арнайы аналарымызға арнап дайындалған бейне сюжет, ән би нөмірлері сән беріп, аналардың жүздеріне күлкі алып, рухани демалды. Немерелеріміз осы мектептен жақсы тәлім тәрбие алып, осы еліміздің жан жақтағы басқа да үлкен оқу орындарына барып, осы мектептен алған тәлім тәрбиелерін жалғастырып, үлкен мамандық иелері болып, аман есен болып, қанат жайып, өркейіп өсулеріне көптен көп аналық тілегімізді білдіреміз. Жаңағы балаларымыздың қойған концерті көңілімізден шықты, бәрі де жақсы, барлықтарымыздың да көңілімізді көп-көп көтеріп тастады. На алғашқы көктемнің өзіміздің төл мерекеміз Наурыз айының бірінші күнінен алған әсеріміз өте күшті болды. Осы үлкен мектепте оқып атқан бала-шағаларымыз бақытты болсын. Солардың бүгін мына үлкен мерекеге бізді шақырып, осы жерде ұстаздардың барлығы бізді шақырып, аналарын, әжелерін концерт қойып бізді құрметтеп жатқанына көп-көп алғысымды білдіремін. Осы жерде істеп атқан ұстаздардың да еңбегі жана берсін. Олардың осылай бізді шақырып, сыйлап, міне бүгін концерт қойып отыр. Сондай біз қуаныштымыз. Осы балалар келешекте өз орындарын тапсын барлығы. Біздің қуанышымыз осы балалар ғой. Артымызда қалатын осылар, міне осылар аман болсын. Еліміз бейбітшілік заманда өмір сүрейік. Ешқандай жаманшылық болмасын. Сіздерге мол табыс тілеймін. Бізді сыйлағандарыңызға мың да бір алғысымды айтамын. Домбыраның сыңғырлаған даусы, ана туралы жыр шумақтар, өлеңдер ақ жаулықтарымыздың көзіне жас үйірілді. Ана, сен бақыттысың, жыламағын, жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріне менің ғой сұраған. Сондықтан жыламағын, жыламағын. Халықаралық мерекелік әйелдер күні құтты болсын. Барша әйел қауымына денсаулық тілеймін. Мына бүгінгі бізге балаларымыз, ұстаздарымыз жасағанына бізге демалыс әбден керемет әсер алдық. Рахмет. Дайындықтары тамаша болды. Тамаша. Молодцы, ребята. Мектебіміз жасай берсін, өрлей берсін тек қана ұстаздарымызға. Денсаулық тілейміз. Концерт соңында мектеп басшысы Талғат Мырза осындай балаларды тәрбиелеп өсірген ата-аналарға рахмет жаудырып, мерекелерімен арнайы құттықтады. Біздің осы жолғы мақсатымыз 8 наурызға орай біздің аяулы аналарымыз бен асыл апаларымыз құттықтау болған. Оларға көңіл бөліп, жаңағы ыстық лебіздерімізді білдіру болған. Өйткені біздің мамаларымыз біздің мектебіміздің оқушыларымызға өте көп еңбек сіңіруде. Олар осы мектепке түсу үшін күшті-күшті дайындық жасаған. Кез келген адамның негізгі өмір бойында жететін жетістіктер барлығы да сол кішкентай кезіндегі мамасының әжесінің берген тәрбиесіне байланысты. Сондықтан оларға бір рахмет айту ретінде, оларға сол ыстық лебізімізді білдіру үшін ата-аналарды арнайы осы мерекеге шақырған болатынбыз. Концерт ойымыздан шықты деп ойлаймын. Өйткені ол жерде отырған әр адам осы бір жылылықты сезінген. Біз өзімізді көрдік. Концерт біткеннен кейін ата-аналарымыз оқушыларға да, ұйымдастырушыларға да қайта-қайта рахмет айтып, өз ыстық лебіздерін білдірді. Біз де 8 наурыздан кейін де
басқа да жобаларымыз бар. Оларға да міндетті түрде ата-аналарды, папаларды да қатыстырамыз. Осы ата-аналармен жұмыс барысында көптеген жұмыс жасаймыз.